Қайырлы күн, қалдарыңыз қалай? Мына салауаттың берекесін айтып кеттім кеп тұр да. Қараңыздар, қазір салауат жарысы болып жатыр, салауат жарыс бір 3 күн болмағанның өзінде де мен кәдімгідей салауатты 15 мың, бірақ 20 мыңға жеткізген жоқпын. 15 мың салауаттың жарысы болмағанның өзінде. Бұны не үшін айтып жатырмын? Салауатқа жарысқа қатысқан адам кәдімгідей постоянно қатысқаннан кейін үйреніп қалады екен салауаттың жарысына. И азаннан кешкен кәдімгідей салауаттың берекесі мықты. Қараңыздаршы, мен үйде отырып жатқан жоқпын. Аяқтан заказ түседі, аяққа барасың, шақыртуға барасың, съемка, арасында сынақтар болады. Кәдімгідей Аллах Тағала ризық несібе береді. Қиналып жатқан кезде мынаяқтан түсіп жатады. Әйтеуір Аллах Тағала кәдімгідей ризық несібен төгіп жатыр ше. Сондықтан Аллахума солли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад деп салауатты тоқтатпаңыздар. Салауаттың жарысына қатысыңыздар. Ол жерде менде инстаграмда стористе көрсеңіздер болады. Мына очки тағып алыпты деп өзінше болып кетті демеңіздер. Біз қазір тағы да кезекті съемкаға кетіп бара жатырмыз. Қайынсіңліміз екеуміз. Алда стористі көріңіздер. Менің инстаграмда салауаттың жарысының ссылкасы сол жерде болады. Бірақ салауаттың жарысы июльдің 20-сынан кейін болады. Соған қарап тұрыңыздар.